қайырлы кеш қадірменді да теледидар көрірмендері әдеттегідей жетісу телеарнасында дәрігер кеңесі хабарын бастаймыз өздеріңіз білесіздер біздің хабарымыз тікелей эфирде сондықтан ә, бүгінгі біздің қонағымыз ә, талдырған қаласындағы облыстық онкологиялық диспансердің директорының орынбасары онколог дәрігер дәрігер тәжірибелі дәрігер маман деп айтуға болады өмірбаев мадияр амангелдіұлы біздің студиямыздың қонағы сондықтан өздеріңізге осы онкологиялық аурулар туралы сұрақтарыңыз болып жатса тікелей эфирде жағы өздеріңіздің экрандарыңызда көрінген номер телефондарына қабарласып, дәргерден тікелей кеңес алуларыңызға мүмкіндік бар хабарымызды бастаймыз енді жалпы мадияр амангелдіұлы мынау рак деп жатырмыз қатерлі сік дейміз о, бір дейміз ө, біздің елімізде бұл жаман ауру деп те де айтып жатамыз Сонтан бұл диагноз ө, бұл диагноз жалпы ы кез келген адамға бір қатерлі бір ө, ө, ажал сияқты болып көрінеді бұл әрине бұл үкім емес сондықтан Ә, біз ойлап отырмыз бүгін біздің көрермендерімізге осы онкологиялық аурулардың түрлері жайлы және оның алдын алуымызға болады ма және онымен қалай күресуімізге болады осы жайында әңгімелесек енді біздің студиямызға келген қонақты тағы да бір рет таныстырып өтейін ә, алматы облыстық онкологиялық диспансердің директорының орынбасары ә, тәжірибелі онколог маман өмірбаев келді амангелдіұлы қош келдіңіз рахмет біздің студиямызға енді хабарымыздың жаңа айтып өттім Ө, жалпы өзіңіз осы салада көп жылдардан бері қызмет етіп жүрсіз сондықтан біздің көрермендерімізге осы аурудың тажал емес екенін тіпті ажал да екенін бұл тіпті бұл ауру өкім еміз, қарапайым кез келген ауру сияқты диагноз екенін айтып өтсек білді бізден бізге хабарымыз басталмай жатып бірден телефон шалушы бар екен тыңдап тұрмыз көрерменіміздің сұрағанын естейік сұрағыңызды қоя беріңіз саламатсыз м осыдан он екі жыл бұрын мен сіздердің клиент болғанын қытайда еделіп сосын сіздер деіп жазылып шыққан екі өкпенен ауырға сіздер білікті дәрігерлеріңіз соңғы екі химияны берді алтыншы жетінші жазылып шыққаныма он екі жыл болды бәрекелді қай жақтан звондап тұрсыз хабарлас тұрамын мылтықбаваым мен сұрағым мына қазір коронавирусқа қарсы маған егілуге бола ма жоқ па а вакцина алуға болады ма дейді саламатсыз ба сұрағыңызға жауап берейін қазіргі уақытта сізді ә, ешқандай ә, біздің онкологиялық жағынан ешқандай ә, шағымдарыңыз болмаса және де ә, қортынды зерттеулеріңіз бойынша сіз қазір ә, жылына бір рет қортында обследование дейміз ғой жаңағы тексеруден өтіп тұруыңыз керек сол тексерулеріңіздің бәрі нәтижелері дұрыс болса әрине болады ем алуыңызға вакцина алуға болады ғой вакцина алуына болады енді әрине ә, бұл кісілер жаңағы ә, онкологиялық аурумен он екі жыл бұрын ауырған деп тұр ғой <реклама> ә, сондықтан ә, кез келген адамда алдын алу керек қой дұрыс әлі де ә, қорқыныш бар болар сондықтан енді ә, мұндай ә, жағдайда ә, коронавирус ары ә, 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 қарай асқындырып жібермей ма деген ә, ой ғой ә, жақсы ә, мен ойлаймын көрерменіміз толыққанды жауап алды деп сонымен мадияр амангелдіұлы қандай ә, біздің осы елімізде қазақстан бойынша жалпы біздің аймақта осы ә, талдырған өңірінде алматы облысында онкологиялық аурулардың, аурулардың қандай түрлерімен адамдар науқастар жиі тіркелуде өзіміздің республикамыз бойынша ә, статистикамызға сүйенетін болсақ қазіргі таңда алғашқы бірінші үштікті айтып кететін болсақ ол өкпе обыры өкпе ісігі бірінші орында тұр бірінші ә? орында өкпенің қатерлі ісігі және де сүт безі қатерлі ісігі и асқазан қатерлі ісігі болып табылады төртінші бесінші сатыларда жатыр мойны ісіктері өңеш ісіктері тік шек тоқ шек ісіктерін жатқызуымызға болады алғашқысы ең маңыздысы жаңа үш топ үш топ онымен ә, мысалы тіркелген адамдар саны қанша мысалы былтырғы мен салыстырғанда статистика бойынша азаю немесе көбею бар ма ә, былтырғы ә, алматы облысының статистикасын алатын болсақ ә, бұлтырғы ә, 15 бес мың науқас тіркеуде болған бұйылғы 2020 жылы ә, ә, 8 айлық нәтиже бойынша қазір 15112 науқас тіркеуде бар. Оның 2836 науқасы ә, 2019 жылғы бірінші рет тіркелген науқастар болып табылады. Құхы. енді сіздерге келіп тіркеліп жатқан науқастардың ішінде әйелдер жағы басым ба жоқ әлде ер азаматтар басым ба мен сізге жиырманың статистикасын емес 2019-ның статистикасы мен сізге қысқа айтып кетейін 2019 жылы екі мың науқас тіркеуге алсақ оны жүз проценттік неге шаққанымызда пайызға шаққанымызда 43 үш пайызы ер адамдар Ә, елу жеті пайызы әйел адамдар болып келеді себебі ә, сүт безі қатерлі ісігімен жиі шалдығатын әйел адамдар өте көп Үху. жатыр мойны ісігімен де шалдығатын әйел ай, адамдар көп сол себепті әйелдер жағы кішкене басым болып тұр басым болып тұр ал соңғы кезде менің байқауымша осы сүт безі жатыр мойын ауру безі обырыменен жас қыздардың да арасында жиі кездесіп жатқаны Ө, неге себеп не себеп деп ойлайсыз осы мысалы енді оның ә, былайынан айтып кет ә, еуропадағы біздің қазақсын, қазақстанымыздағы ә, ғалымдардың айтуы бойынша бойыншазерттеуі бойынша нақты бір шешім тұжырым жоқ бәріміз бір ә, сыртқы орта факторына алып келеміз немесе өмір сүру салтына ә, тұқым қуалаушылыққа алып келеміз экология радиация канцерогендік факторлардың салдарынан болып жататын аурулар болып табылады бұл ауру негізі бірден дамымайды ол қарапайым сізбен қарапайым халыққа жеткізетін болса, ол созылмалы созылмалы аурулардың салдарынан пайда болатын қатерлі ісік болып табылады жаңа айттыңыз өзіңіз айтып отырсыз кейде созылмалы аурумен ауырған адамдардың арасында осы ө, ө, қатерлі ісік ауруына шалдығып жататындар да болады деп атап айта аласыз ба қандай әсіресе ө, мысалы ө, созылмалы аурулардың аяғы мынау қатерлі ісік ауруына әкеліп соғуы созылмалы... Біздің өйткені көрермендеріміз де білу керек қой мысалы созылмалы ауруларды жаңа айтып кеттік қой үшінші орында тұр республика бойынша асқазан обыры де, асқазан ісік қатерлі ісіктері деп сол жерде ә, асқазан ойық жараларының салдарынан ол гаи гастрит язва перфорация болады ары қарай открытый кровотечение болуы мүмкін соның салдарынан пайда болатын қатерлі ісік аурулары болады ол бірден пайда бола болмайды сондықтан ыыы мысалы жаңа айтып отырмыз ғой хронический деп айтамыз ғой созылмалы ауруы бар асқазан ойық жарасы бар адамдар алдын алып оның мысалыы емделу жолдарын жасау керек дейсіз ғой мысалы иә yeah. алып ертерек қамдану керек дейсіз ғой осы қатерлі ал енді соңғы жылдары біз айтып жатырмыз осы өзіңіз білесіз соңғы бес жылда бізде қазір скрининг скрининг деп айтамыз ғой мысалы ы тексеруден өту мәселесі алғашқы жылдары ә, адамдар тұрғындар көп түсіне берген жоқ скринингтің не екенін тіпті ә, мысалы дәрігерден барып өту керек екен жұмысқа келіп елдер кәдімгі хабарландыру беріп тіпті учаскелік дәрігерлер ә, медбикелер үйге келіп скринингтен өттіңдер деп хабарлама ә, жасап біраз ә, жұмыстар жа атқарылды дегенмен де қазір қалай скринингтен өту мәселесі әсіресе осы онкологиялық ауруға байланысты ә әсіресе біздің онкологиялық ауруға байланысты бұл скрининг мәселесі 2010 ә, 2009 жылдан бері 10-шы қарашадан ә, 685 ші бүйріқ бойынша қолданылып келе қазақстанда ә, және де скрининг бойынша бізде сүт безі ісіктері жүрет, ә, маммография арқылы жүрет, ә, және де екінші ол жатыр мойны ісіктері үшінші тік ішек тоқшек ісіктері болып табылады сүт безі ісіктері жаңа скринингтері бір айтамыз ғой бір уақытта бір белгілі бір уақыт, белгілі бір жас аралығында жүргізіліп отырады сүт безінің скринингі 30 жастан жоғары болып тұрады 30 жас 32 жас 34 жас 36 жас 38 жас аралығындағы науқастарды біз маммографияға шақырып ә, маммографияға түсіреміз оның бірінші читкісі әрдайым өздерінің тұрғылықты жері бойынша поликлиникада өтеді екінші читка біздің ә, облыстық көпсалалы клиникамызға келіп түседі Ұғы. жалпы ұм, жалпы бұл ә, скрингтен адамдар тұрғындар қашпау керек бұл ә, дегеніміз жаңағы обыр алдын алуға көмектеседі ә, сонымен бірге мысалы ә, жасыратын жоқ бұның бәрі тегін жүргіледі ғой yeah. иә бәрі сіздерде қалай бұл мәселе бұл ә, скринингтің бәрі тегін жүріледі ә, Мамографияда тегін жылына екі рет ә, жаңағыдай тік түкшек тоқшектің ә, скринингі бар гемокл тест деп атаймыз ол тестті де әр төрт жыл сайын осы елу ә, жастан жоғары науқастарға беріледі ол тегін беріледі оны тұрғылықты мекен жайы бойынша учаскелік дәрігерлері өздері медбикелері шақырып ә, немесе науқастың үйіне барып түсіндіреді келе алмайтын науқастардың үйіне барып түсіндіреді ол қалай өтіледі қалай тесті анықтау керек қай уақытта если положительный ә, подозрительный ә, күмән ә, ә, болатын жағдайда бізге қарай ә, направление жазып жібереді жол сондықтан мысалы біздің көрермендеріміз дұрыс түсіну керек онкологиялық ауруға жасалынатын жүргізілетін ә, скринингтің барлығы да тегін жүрледі. сонымен бірге мысалы онкологиялық аурумен обыр ауруымен қатерлісікпен ауырған адамдар да оларға ем дом жасау бәрі де тегін қой. мысалы сіздерге республикалық бюджеттен арнайы қа, ақша қаржат бөлінеді ә, бізде ә, арнайы ә, онкологиялық науқастардың барлық емдері тегін тұрғылықты мекенжайы бойынша бізге өздерінің направлениялы дейміз ғой жолдамалары мысалы ауылды аудандардан келсе райондардан бізге жолдамамен келіп жатса скрининг бойынша пациенттер жо бізге жолдама жібереді олар сүт безі бойынша м три м четыре болса бізге қарай жібереді науқастарды сол жағдайда олар ө, тұрғылықты мекен райондағы ө, райондағы ауруханалар олақтың ә, дәрігерлері бәрі біледі ә, қандай жол жолдамалық... есепке алады өздерінде өздері есепке алмайды олар бізге жолдамаға жібереді ары бізде узи ультрадыбыстық зерттеу дейді сүт безін соны зерттейміз ә, лимфа түйіндерін зерттейміз ары қарай биопсия аламыз пункционный биопсия дейміз ары қарай биопсия алып ары біз анықтаймыз ал енді осы ә, басилерді мысалы жаңаға ауырған науқастарды ем дом жүргізу үшін стационарда бар сіздерді. қанша орынға арналған біздің стационарымыз 130 кой, ә, орындыққа арналған ә, біздің стационарымызда және де ә, хирургиялық отделениялар бөлімшелері бар және маммо гинекологиялық бөлімшелер бар химиотерапиялық бөлімшелер және сәулелік терапия сәуле радиология емдейді ал енді сіз айтыңызшы жалпы бұл қатерлі ісік ауруын қандай деңгейде қандай сатыда емделуге тез көнеді мысалы әрине біз білеміз төрт түрі бар төрт стадиясы дейміз ғой төрт сатысы деп айт төрт болады иә төрт сатысын айтып кететін болсақ әрине әрдайым мынау өткізіліп жатқан скринингтеріміз осы нәтижесінде алғашқы сатыларында анықтау бойынша және де бізде онкология саласында 5 жылдық өмір сүру ә, қатерлі ісік анықталған жағдайдан бастап 5 жылдық өмір сүру ә, мен күреседі ол дамып кеткен Европа елдерінде де сондай болып табылады ә, және де әрдайым бірінші екінші сатысында ә, емдік шаралар өте жақсы көнеді емге ол жерде болжам ол жерде болжамды болжауға болады науқастың алдында ала Өхі. ем домын жүргізуге ем домын жүргізуге иә ә. және де алғашқы сатыларында оталық ем жүргізуімізге өте мүмкіншілігіміз өте жоғары ә, енді өкінішке қарай ә, алыс жақта тұратын тұрғындар жаңағыдай скринингке уақытылы келмеген науқастарымыз үшінші төртінші сатымен келіп жатады біз ондай науқастарға қос қосалқы... уақытын созып алады уақытын созып алады жүріп созып алады ондай науқастарға енді оталық ем бер алмасақ та біз өмірін ұзарту үшін сәулелік ем береміз химиялық ем береміз химиялық дегеніз ол дәрілік ем көп науқастарымыз химиядан қорқады химия ол кәдімгі дәрілік ем қарапайым халыққа қорықпай ем алуына шақырамыз Құхы. Құхы. ал енді сонымен бірге ә, қазір сіздердің алматы облыстық сіз бір сөзіңізді айтып өттіңіз біздің ә, алматы облыстық диспансер республикада екінші орында деп ә, жалпы ә, көрсеткіш жағынан емес жалпы ә, емдеу жағынан ә, мынау ә, скрининг бойынша алдын алу жол, жолдар бойынша жалпы қандай ө, құрал мен медициналық жаңғы, соңғы заманауи техникалық құрал жабдықтармен жабдықталған ба мысалы қазір қандай дәрежеде қазір сеніммен біздің... ө... ә, мысалы обыр ауруына шалдыққан науқас ә, сеніммен келе ала сіздерге біздің диспансерге сұрағыңыз өте орынды бұл сұрағыңызға жауап берейін біздің ө... ө... облыстық көпсалалы клиникамызда қазір заманауи қойқытықққықққатқаның... соңғы онкология және радиология қазақ институтының ғылыми зерттеу институтында болып жатқан оталардың 80 пайызы даже 85 бес деп айтсам айтып кетсем болады біздің клиникамызда хирургия бөлімшесінде ә, хирург мамандарымызбен жасалып жатыр ал енді кадр мәселесі қалай сіздерде бізде осы соңғы ә, жылдарда жаңа басшы келген 2019 жылы бойынша Уралбаев данияр оразбекович деген кісі сол кісінің ө, несімен және де бұйырды айт, қоса айтып кетсек болады маман тапшылығы бол, болмады емес а, бұны алдымыздағы жылдар болған маман тапшылығы Үм, маман тапшылығына үлес қосып атсалысып қолдау біл, білдірген облыс әкіміне үлкен алғысымызды айтамыз және де алматы облысының денсаулық сақтау басқармасының басшысына үлкен алғысымыз және де осында маман тапшылығына шешіп отырған біздің жаңа директорымыз қазір ол кісіге екінші жыл қызметін атқарып жатыр білікті маман деп білікті жатамыз, мамандар деп иә жалпы мынау айтып жатамыз бұл аурумен ауырған науқастар көбінесе қалтасына қаржысын қомақты қаржысын салып алып шетелге кетіп жатады мысалы қазақстанның онкологтарына деген сенімсіздік пе жоқ әлде мынау еуропалық елдерге әсіресе көбінесе мен білемін оңтүстік кореяға көп барады онкологиялық аурумен мынау германияға көп кетіп жатыр Изра... израильға барып жатыр мысалы сонда ә, біздің дәрігерлеріміз олар жақтың мамандарынан ә, дәрежесі төмен ба сонда неге біз біздің науқастарымыз шетелге барып Біз қыбратыр. қарапайым халыққа былай жеткізер едім ә, дүние жүзі бойынша стандарттар емдеу тәсілі емдеу тактикасы бір бірдей ә, ә, сатылары бір стандарттар бір шетелде алатын ә, дәрілік емдерде сәулелік емдерде бізде қазақстанда тегін қол қолжетімді бағдарлама бойынша жаңағыдай тегін емделе алады шетелге шығып ә, қазір ә, сонша үйлерін сатып барып емделіп келіп жатқан науқастар бар олардың да науқастардың а, жасалған оталарын біздің қазақстандағы біздің өзіміздің клиникадағы дәрігерлеріміз хирург мамандарымыз сонымен қоса жаңа директорымыздың өзі ота жасап жатыр директорымыздың өзі корея ә, елінде өзі жоғарғы біліктілігін арттырып келген кісі Ә, лапароскопический операциялар жаңа соңғы ә, инвазивный дейді ғой жаңа аз зақымданып өте соңғы операциялар бәрі жасалып жатыр ал ә, енді ә, соңғы ә, заманауи, ә, қандай, ә, жаңаша заманауи қандай жаңаша емдеу тәсілдері енгізілген қазір біздің қазақстанда біз немен не қуанта аламыз Biz... онкологиялық аурумен ауырған науқастарды мысалы не қандай бізде жақсы жаңалықтар бар мысалы осы сіздердің салаларда бізде енді көп науқастар заманауи деп айтып кететін болсақ химия имбализацияны да айтып кетсек болады ол жерде бауыр ісігі кезінде қолданылады және жатыр мойны ісігі кезінде қазіргі таңда өкпе ісіктері кезінде де қолданып жатыр Құхым. Оны қалай түсіндіріп айтуға болады ә, жаңағы ә, химия имбализация дегеніміз сан артериясы арқылы жалпы бауырды қоректендіретін қан тамырлары арқылы бауырдың өзінің сегіз бөлігі бар сол ә, бөлігінде орналасқан ісіктерді тоқтатады ә, катетер арқылы кіріп ары қарай ә, микрокатетермен именно ә, қай бөлігін бауырдың бесінші сегмент алтыншы сегмент қай бөлігінде ісік орналасқан сол қамта, қанмен қамтамасыз етіліп отырған жерін дәрілік химия дейміз ғой дәрілік ә, немесе губкамен маймен жау, жауып кетеміз мхм сол кезде ә, ары қарай метастаза ісік басқа жаққа басқа органдарға басқа ағзаның басқа ыы ә, жерлеріне тарауына ә, жол бермейміз және үхы. де ары қарай ісіктің өсуіне жол бермейді Ә, оның енді көп науқастар бар ә, химия имбализация деп естейді, институтта біздің онкология радиология институтында істейді екен Қар кеңінен қолданылып жүрр кеңінен иә ол біздің клиникамызда да қолданылып қан дүние бізде де материалдарымыз жеткілікті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген және де ол ө, көп науқастар түсінбей қалуы мүмкін бізде бауыр қатерлі ісігі бар бізге неге химия имбализация жасамады деген сұрақтар пайда болады ондай көпше түрде ісік пайда болған кезде біз химия имбализацияға науқасты жібере алмаймыз оған мүмкіндік жоқ мүмкіндік жоқ ол төл, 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 тек қана дәрілік емге қолданамыз Ө, біз Ө, химия имбализацияны тек қана бір немесе екі ісік болған жағдайда ғана қолданамыз соңғы кездері мадияр амангелдіұлы мынау балалар арасында қатерлі ісік ауруы да көбейіп кетті мысалы ол тұқым қуалаудан ба әлде не, не себеп деп ойлайсыз дүниеге келген жастар мысалы енді ғана тіпті тай, тай басып жүрген балалардың да ағзасынан ә, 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 осындай бәллер ә, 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 табылып жатады Ә, мен өзім өмірлік тәжірибемде айтып кетейін ә, тұқымқуалаушылық деген осы күнге шейін ә, баяғы литература дейміз ғой ә, кітаптарда ә, ә, дәлелдерді оқысақ ондай болмаған осы 2006-дан бері 2006 жылдан бері тұқым қуалаушылығы көбейіп келе жатыр және де оның ә, енді жалпы де айттым дүниежүзілік ғалымдардың несі бойынша ә, зерттеу әдістері жүріп жатыр нақты бір тұжырым жоқ ол жаңағы ә, яғни экологияның салдарынан немесе радиацияның канцерогендік факторлардың салдарынан болып жатқан дүние нақты оны ә, бір жалпы өзің онколог дәрігер ретінде біздің ә, көрермендерімізге қандай кей кеңес бересің жалпы бұл аурудың алдын алу үшін не істеу керек деп ойлайсың жалпы енді бұл ау аурудың алдын алу үшін мен жаңа қара, ә, ауылдағы ә, райондағы науқастарға айтар едім шалғай ауылдағы. шалғай ауылдағы науқастарға иә ә, осындай тегін мүмкіншілік бар кезде еліміз дамыған заманда өмір сүріп жатқан кезімізде осындай тегін ө, жылына бір рет тегін ө, ө, тексерістен өтіп тұрғандарыңыз дұрыс ө, бұның ө, тексерудің жылына бір рет тексерістен өтуіңіздің себебі және де біздің скрининг программаларымыздың ең маңыздысы бұл ө, науқастарды жаңа алдыңғы бастапқы бірінші екінші сатыда анықтауға мүмкіншілік береді м ә, сондықтан ә, біздің Ө, тұрғындарымыз ертерек әркім өз денсаулығын ойлап салауатты өмір салтын ұстап мысалы алдын алу үшін осы аурудан алдын ала тексеруден өтіп отыру керек асқындырмау керек уақыт өткізу керек дейсіз ғой иә yeah. м мадияр амангелдіұлы біздің эфирдегі уақытымыз аяқталды сондықтан сізге бүгін келіп өзіңіздің дәрігерлік кеңесіңізді беріп жатырсыз сізге көп рахмет уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізбен біз бұл соңғы кездесуіміз емес деп ойлаймын әлі де кездесе сұрақтар болып жатса біздің көрермендеріміздің осымен қадірменді көрермен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз келесі аптада жүздескенше